Кеш жарық құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде бүгінгі күннің ақпараты студияда қымбат досжан, бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін барша мұсылманның ұлық мейрамы Құрбан айт басталды. Ізгілік пен игілік мерекесі қалай тойлануда. Бес парыздың бірін орындай алмаған бельгиялық мұсылмандар европалық сотқа шағымданды. ArcelorMittal Теміртау метан газынан уланып қаза тапқан кеншілердің отбасыларына 10 жылдық еңбекақыларын төлейді. Тарихи тарту Беларус жәдігерлері ұлттық мұражайға қойылды. Елімізде күздің алғашқы күні Құрбан айт барша мұсылманның ұлық мерекесімен басталды. Үш күнге созылатын мейрам айт намазын оқудан басталды. Бүгін таңғы сағат 7-де Елорданың 8 мешітінде айт намазы оқылды. Енді жұртшылық үш күн бойы Алла разылығы үшін құрбандық шалады. Көрші қолаң туған туыс әдемі киімдерін киіп бір-біріне қыдырып айт құтты болсын деп ізгі тілектерін жеткізеді. Бұл күні ренжіскен кісілер қайта табысып өкпе реніштерін ұмытады. Науқастың көңілін сұрап жесір мың мұқтаждарға қол ұшын беріп оларға да айттың қуанышын сездіру сауапты істерге жатады. Бүгін республика бойынша демалыс, себебі президент жарлығына сәйкес Құрбан айт елімізде ресми тойланатын мейрамдардың қатарына енгізіліп, айттың бірінші күні демалыс болып белгіленген. Мемлекет басшысы барша қазақстандықтарды күллі мұсылман үшін қасиетті Құрбан айт мерекесімен құттықтады. Құрбан айт ізгілік пен мейірбандықтың, жақсылық пен қайырымдылықтың мейрамы деді президент. Нұрсұлтан Назарбаев әр шаңыраққа зор денсаулық, елімізге тыныштық пен өсіп өркендеу тіледі. Осынау айтулы күндерде жүрегіне иман ұялаған әрбір адам жақсы істер жасауға, көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созып, айналасына қуаныш сыйлауға тырысады. Біздің елімізде Құрбан айт әртүрлі этностар мен дін өкілдері арасында өзара сыйластықтың, достық пен бірліктің бірегей дәстүрлерін сақтауға және оны нығайта түсуге ықпал етеді. Қазақстан халқының ұлттық бірегейлігін, игі құндылықтарын, сан ғасырлық мәдени және тарихи мұраларын сақтап, одан әрі дамыта түсуге септігін тигізеді. Біздің елімізде осынау жарқын мейрамның алғашқы күні арнайы демалыс күні ретінде жарияланып, адамдардың құрбан шалуына, Аллаға жалбарынып, ізгі тілектер тілеуіне барлық жағдай жасалған. Баршаңызды бүгінгі қасиетті мейраммен құттықтай отырып, зор денсаулық, бақыт, тыныштық, амандық пен өсіп өркендеу тілеймін. Айт қабыл болсын. Құрбан айт мерекесінде мал базарындағы сауда қызып тұр. Ниет еткен жамағаттың барлығы сонда. Құрбандыққа түйе, ірі-қара және қой, ешкі шалынады. Қазір Астана қаласы бойынша бірнеше мал базары жұмыс істеп тұр. Ол жерде қалтаңызға қарай қалаған малыңызды аласыз. Сойып беру, бас үйіту және етті жіліктеу бойынша барлық қызмет түрлері көрсетіледі. Бірақ дәл осы күндері жаппай мал сойылғандықтан балалар үйі, қарттар үйі сынды әлеуметтік орындардың етке толатыны тағы бар. Жалпы осы мерекедегі құрбандық шалу рәсімі қалай, айт мейрамы қалай тойлануда тілшіміз Ғабит Ұзақбайдан білейік. Қанжарын қайрап тұрған қасапшы бүгін осылардың күні. Мал сойушы медеттің 6 жылдан бергі кәсібі осы. Қолы әбден үйренген, пышағы ет пен терінің арасында еркін жүрет. Әзірге сойып жатқаны тек ірі қара. 30 басы болды, азынан бері сойылып отқан, әбетке дейін. Әбеттен енді болсын соямыз, кешке дейін әлі тоқтамай. 100 басқа да апарамыз отырып, болса бәрі. Мал базарына келген барлық жамағатқа құрбандық шалу шарттары түсіндіріледі. Ең бастысы үлестіру тәртібін сақтау керек. Сойылған малдың үштен бірі отбасына қалады. Екінші бөлігі жағдай төмен жандарға, және үшінші бөлігі садақа ретінде беріледі. Бір қой бір отбасының немесе бір азаматтың атынан шалынады. Ал ірі қара мен түйені 7 адам бірігіп шалуға рұқсат. Жалпы құрбандық шалудың өзіндік тәртібі бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам құрбандық шалатын кісі соның жанында болуы қажет. Аты аталуы қажет. Алла тағалам бәленші ұлы түленшенің атынан шалынып отыр. Алланың разылығы үшін қабыл ала көр деп дұға жасалады. Ал енді құрбандық шалу кімдерге міндеттеледі? Ханафи мәзхабы бойынша құрбан шалатын азамат мұсылман болуы тиіс. Ақыл есі дұрыс, балиғат жасына толған және бақуатты болуы керек. Зекет бере алатын шамадағы адам бақуатты болып саналады.
Зекет дегеніміз не? Зекет деген ол 85 грамм алтын мөлшерінде қаражаты бар адам. Ол бір қазіргі ақшамен шаққан кезде 1 миллион теңгеден артық ақшасы бар адамның құрбандық шалу оған міндет болып есептеледі. Бірақ қазір зекет беруші дәрежесіне жетпестен құрбандық шалуға ниет еткендердің қатары көбейген. Құрбандық шалу уәжіп, яғни міндет. Бірақ бұл міндет барлығына бірдей емес. Жағдайы келмейтін азаматтарға құрбандық шалу міндет емес. Ал жағдайы келетін байлығы дәулеті бар азаматтарға құрбандық шалу парыз. Дәл қазір Астана базарында сауда қызып тұр. Мал бағасы әр түрлі. Мысалы қойдың ең арзаны 27 мың теңгеден басталады. Әлібек Тұтанов базарға отбасымен келді. Құрбандық үшін қой таңдап жүр. Бала күнінен малға жақын болғандықтан таңдауға көп уақыты кетпеді. Міне Аллаға шүкір, бисмиллахиррахманиррахим, маған осы қой ұнады. Құлақтары бүтін, жасы шамасы келіп тұр. Күйлі жақсы, міне құйрығы бар. Базардағы баға жағдайы әрқалай. Шамасы жеткендер 60 мың теңгенің қойында құрбандыққа шалып жатыр. Қымбат емес, қолайлы, ешқандай не жоқ, өзі де көріп тұрсыз. Әркім несіне жаңағыдай қалтаға қарап. Малдың бағасы өткен жылда 1 мың көпесі бағасы көтерілді. Оның ішінде соятыны бар, бас ететіні бар, шыққанда алатыны бар. Мен өзім ауылдан көшіп келгем осы Астанаға. Ауылдың бағасымен салыстырғанда бұл жерде қымбаттау екен. Бұл Астанадағы қарттар үйі. Құрбан шалғандардың көбісі еттерін осында келеді. Азық түлік қоймасында үйілген еттің есебі жоқ. Тоңазытқышта толып тұр. Мекеме қызметкерлері етті қабылдап алу үшін барынша еңбек етуде. Мысалы, жай күндері сіздерде ет болады ма? Жай күндері жоқ, болмайды. Жай күндерінде енді өздерінің күнделік тамақтары ғой, бұлай құрбан айтта ғана бізде осындай ет құрбандық шалынғанда ғана жиналады болса. Осы кезде ет көп болады, да? Да, ет көп болады. Барлығын сақтап үлгеру мүмкін бе? Сақтаймыз, ну біз көп сақтамаймыз, сразу таратып береміз. Бізде енді өзіміздің де етіміз бар ғой, государство. Келген етті ысырап қылмас үшін қарттар үйіндегі 320 тұрғынға 3-4 келіден таратылады. Одан артылғанын мұқтаж отбасыларға береміз дейді мамандар. Ал соңғы уақыттары әсіресе әлеуметтік желіде құрбан айт мерекесінде ысырапшылдыққа жол бермейікші деген жандардың қатары көбейіп келеді. Ғабит Ұзақбай, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Этна ауыл кешенінде оңтүстік Қазақстан облысы күндері аясында құрбан айт мерекесі тойланды. Арнайы құрбан шалынып 5000-дай адамға дастархан жайылды. 300 келі палау, 1000 литр қымыз және өзге де тамақ түрлері таратылды. Сондай-ақ келушілерге оңтүстіктің тәттілігі тіл үйірер жеміс-жидектері мен қауын-қарбызы тегін үлестірілді. Шара мақсаты асыл дініміздің құндылығын арттырып, қазақ халқының дархандығы мен мәдениетін паш ету. Оңтүстік Қазақстан жұртының қасиетті мерекеде қайырымдылық шаралары мұнымен шектелген жоқ. Астана қаласының мүгедек жандарына қарттар және балалар үйіне оңтүстіктің диқандары бақша өнімдерін тарту етті. Этноауылдағы ұлық мерекенің көркін оңтүстік Қазақстан облыстық филармониясының әншілері қыздыра түсті. Өнер иелері киіз үйлерді аралай жүріп, қазақтың дәстүрлі әндерін нақышына келтіріп орындады. Үлкен іс шаралар өтіп жатыр. Соның бірі бүгін мына этноауыл. Этноауыл қазақтың дәстүрін, мәдениетін, өнерін көрсететін үлкен бір жер, әдемі жасалған. Мен ойлаймын, Қазақстанның осындай жетістіктерін елге көрсету, басқа халыққа таныту ол әр қазақстандық азаматтың, қазақстандық азаматтың борышы деп санаймын. Кез келген үйде құрбандық шалынып жатыр, кез келген үйде дастархан жайылып тұр, кірген адамдар Құран оқып, ол жақын ба, туыс па, әшейін, қонақ па, оған қарамайды. Кез келген адам кіріп шығып жатыр. Мінекей сол пейіліміз, сол ниетімізге Алла Тағала мінекей қараса күннің өзі қандай әдемі болып тұр. Құрбан айт бүкіл мұсылманды ғана емес, барша ұлт пен ұлысты ұйыстыратын ұлық мереке. Оңтүстік Қазақстан облысының жұртшылығы да бүгін таңмен таласа тұрып бір-біріне ізгі тілектерін арнады. Дұға жасап, құрбандық шалды. Көптеген игістер мен сауапты амалдарды жүзеге асырды. Керімбектің отбасы жылдағы дәстүр бойынша таң намазынан соң құрбандыққа мал шалды. Еттің үштен бірін көрші қолаңға, тағы бір бөлігін жетім жесірге үлестіріп берді. Отағасы мұндай қайырымды іс ынтымақ пен ырыздықты, мейірім мен шүкіршілікті арттырады. Ең бастысы адам бойына ізгілік пен мейірім шуағын себет дейді. Адам қолына ниет келеді және талпыныс келеді. Бала шағаларымыздың жолын ашып берсін дегенде, міне бүгінде әйтеуір дәстүр бойынша құрбандыққа мал шалып жатырмыз. Бұның бәрі адам бойындағы
мейірімін оятатын сондай бір осы мерекенің бір ерекшелігі, күш қуаты да. Биылғы айт мерекесінде оңтүстік жұртшылығының ықылас пейіл ерекше. Намаздан соң жергілікті кәсіпкерлер бірлесіп, тұрмысы төмен отбасыларға азық-түлік таратты. Мешіт алдында ұйымдастырылған спорттық ойындарды тамашалады. Білекті азаматтар қол күрестіріп арқан тартысты, кір тасы мен қой көтеруден жарысты. Осылай салауатты өмір салтын ұстану жолы насихатталды. Жалпы денсаулық жаратушының адам баласына берген үлкен нығметінің бірі. Ал оны күту әрбір пенденің басты міндеті дейді ұйымдастырушылар. Жамағатымыздың бірге қуану, бірге тойлау, отбасымен бірге осы алаңда осы керемет көңіл күйде болу баршамызға қуаныш. Алла ұзағынан сүйіндірсін, құда қаласа, айттан айтқа аман-есен жетуімізді Алла нәсіп етсін. Ал Керімбектің шаңырағынан Ниязбаевтар әулеті бүгін төрт көзі түгел жиналды. Біраздан бері көріспеген бауырлар төс қағыстырып бір-біріне ізгі тілектерін арнады. Отбасының тірегі болып отырған ырысты әженің ақ батасымен дастархан басына жайғасты. Бала шағам өсіп өсін, еш жамандық болмасын. Жылдан жылға аман жетіп, айтымыз қабыл болсын, шалып отқан малымыз қабыл болсын. Бәрін бақытты болыңдар. Аман жетіңдер бәрін. Ғани Қалмахан, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы. Талдықорғандықтар қасиетті құрбан айт мерекесін ерекше бір құрметпен атап өтуді дәстүрге айналдырды. Айт күндері қалада 70 такси қалың жұртқа тегін қызмет көрсетуде. Сондай-ақ бұл діни мейрам ұлттық ойындармен ұласып, жетісулық жамағат ат жарыстырып, балуан күрестіріп, арқан тартысып көңіл көтереді. Мұндағы мақсат игі амалдар мен жақсылыққа шақыратын құрбан айт мерекесінің мәнін тереңдетіп, мәртебесін асқақтату. 70 такси таң сәріден сағат 7-дегі айт намазға халықты таси бастады. Негізгі назар үлкен қарияларға аударылды. Көлік жүргізушілерінің басым бөлігі мешітке жиі барып, құлшылық етіп тұратын қала тұрғындары. Бүгін олар ақшаның орнына халықтан бата сұрады. Ата әжелерімді тасып, осылардың батасын алып, жасың ұзақ, денің сау болсын қарағым. Ертай Қабанбаевта бірнеше жылдан бері ораза және құрбан айт мерекелерінде тегін такси қызметін ұсынады. Көлігін тізгіндеп көшеде қол көтерген ағайынның бәріне тоқтайды. Былтырда осылай болған, биылғы құрбан айттың қасиетті мына айтымыздың себебінен бүткіл жамағат боп құрмет көрсетіп жүрміз. Бүгінгі таңнан бастап. Жүргізушілердің бұл бастамасына қоғамдық көлік иелері де үлес қосып, кей бағыттарға тегін тасымал ұйымдастырды. Нәтижесінде мешіттерге келген халықтың да қарасы қалың. Құрбан айт кешірім мен игі амалдардың, қайырымдылықтың мейрамы, жақсылық жасауға шақыратын мерекенің мән-мағынасы да жылдан жылға артып келеді. Осы мешітке келуші жастарымыз тек намазын ғана оқып кетіп атқан жоқ, сонымен қоса қандай бір мерекелер болса да өте жоғарғы деңгейде белсенділіктерін көрсетіп жатыр. Бір-біріне қайырымдылықтарын, ізеттерін көрсетіп, қайтсем ізгілік жасайым, мен қандай бір жақсылық жасасам болады еліме, халқыма деген жаңа өздерінің талпыныстары жүздерінде, іс-амалдарында айқын көрініп тұр. Талдықорған төріндегі құрбан айт мерекесі спорттық шаралармен жалғасты. Балуандар қазақ күресінде белдессе, балалар арқан тартысты, қол күрестіріп, кір көтерді. Ал атшабарда ұлттық ат спорт ойындары ұйымдастырылды. Қала мешіттері маңында құрбандыққа шалынған мал еті мұқтаж жандарға үлестірілуде. Қуаныш Қанатұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Мәскеу қаласында 2,5 миллион мұсылман тұрады. Алайда бұл тек ресми мәлімет. Егер тіркеуге тұрмаған еңбек мигранттарын қоссаңыз, бұл санның еселеп артатыны белгілі. Бүгін осы Ресей астанасындағы мұсылмандар да көппен бірге құрбан айт мерекесін тойлауды бастап кетті. Мәскеуден Нұртас Солтанұлының бейнематериалы. Мәскеу қаласындағы мұсылмандар да құрбан айт мерекесін лайықты қарсы алды. Қаладағы 4 мешіттен бөлек бірнеше жерде арнайы алаңдар мерекелік намаз оқуға бөлінді. Әлбетте халықтың басым көпшілігі орталықтағы мешіттің жанына жиналды. Бірінші қыркүйекке тұспа-тұс келген биылғы мереке Мәскеуде жұмыс күні болғанымен Татарстан, Башқұртстан және Солтүстік Қапқаз республикалары секілді бірқатар өңірлерде демалыс болып жарияланды. Алайда бүкіл Ресей бойынша алғашқы қоңырау бүгінгі мерекемен қатар өтті. Мы сегодня поздравляем. Біз бүгін барша халықты шын жүректен құттықтаймыз. Биыл қос мереке қатары келді. Мұсылмандар да бүгін балалары мектепке жіберіп жатыр. Сондықтан барлық ата-аналары мен оқушыларды білім күнімен, жаңа оқу жылымен құттықтаймыз. Ресей астанасындағы мерекелік шараға шамамен 300 мың адам қатысты. Мешітке сыймаған халық айналадағы көшелерге лық толды. Имамдар уағыз айтып, жиналған жұртты ізгілікке шақырды. Мәскеуде де, басқа жерлерде қазір мұсылмандар өзінің құрбандығын шалып,
туысқанмен бірге отырып, бір Құран Карим бағышылап, және де бір үшін жетім жесірге беріп таратып жатыр. Айт құтты болсын, Алла саулық сарматтык, келешек жылға да бірге үлкен мереке айтта кездесуге Алла тағала насип етеді. Всех мусульман хочу поздравить с большим таким. Барша мусульмандарды осынау бір тамаша мерекемен құттықтаймын. Әрбір шаңыраққа құттарып, жер бетіндегі соғыс болмаса екен, қазір қан төгіс болып жатқан жерлерде бейбітшілік орнап, береке бірлігіміз арта берсін. Мәскеулік мусульмандар 3 күн бойы құрбандық шалады. Ол үшін қаланың сыртындағы 15 шаруа қожалығы арнайы дайындалды. Мұнда бір қойдың құны шамамен 60 мың теңге тұрады. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден. Бельгия мұсылмандары айтқа құрбан шалмайды. Себебі ел билігі биыл мал соятын арнайы орындарды жауып тастаған. Ал өз ауласында союға тұрғындардың заңмен әлдеқашан тыйым салынған. 11 миллион халқы бар елде қазір 600 мыңнан астам мұсылман тұрып жатыр. Жамағат қасиетті айт мерекесін шариғат заңы бойынша тойлай алмағандарына наразы. Бұл туралы Брюссельден байланысқа шыққан тілшіміз Нұрсұлу Қасымнан білейік. Нұрсұлу, сізді тыңдап тұрмыз. Кеш жарық қымбат, айт қабыл болсын. Я, өзіңіз айтқандай, биыл Бельгияда құрбан айт мерекесі аса қатты сезіліп тұрған жоқ. Жылда осы уақытта мал саудасы қызып, жамағат арнайы бекітілген орындарда құрбан шалатын. Биыл қала әкімдігі қаржы тапшылығын сылтауратып, сондай арнайы мал соятын орындар ашқан жоқ. Оған қоса елдің Валония және Фландрия аймағындағы аймағының парламенттері жақында жаңа заң қабылдады. Соған сәйкес енді жаңа жылдан, яғни 1 қаңтардан бастап, малдың жанын бауыздамай тұрып шығару міндеттеледі. Сол жануарларды қорғау ұйымдарының өкілдері дәл осындай заң өзге мемлекеттерде де қабылдануы тиіс деген ұран тастап, Брюссельдегі барлық автобус аялдамаларына мынадай қойдың суреттерін іліп тастаған. Бұл Бельгия мұсылмандарының наразылығын туғызып жатыр. Өздеріңіз тыңдап көріңіздер. Бельгия үкіметі жыл өткен сайын мұсылмандардың құқығын шектеп жатыр. Енді қойды бауыздамас бұрын тоғырғызып жанын шығаруды міндеттемек. Бұл сұмдық қой. Тірелей сойып қан шығармаған соң ол харам болып есептеледі. Ол исламның қағидасына қарсы. Оған қоса биыл қой соятын арнайы орындардың бәрін жапты. Айт біз үшін ең ұлық мереке, бірақ осы мерекемізді жоғарғы деңгейде атап өтуге кедергі келтірушілер көп. Бұрын демалыс алатын біз бұл күні. Қазір жұмыстан босатпайды. Мұсылмандардың құқы қорғалуы керек. Бельгия мұсылмандары осы мәселеге қатысты Еуропалық сотқа шағымданыпты. Енді содан үлкен үміт күтіп отыр. Бүгінгі айт намазында, жұма намазында да негізінен осыны тіледік дейді өздері. Жалпы көпшілігі басқа елдерде, өзге мемлекеттерде құрбан шалуға тырысқан, ал құрбан шала алмағандары мына біз тұрған Брюссельдегі орталық мешітке жиналып, ақшалай садақа беріп жатыр. Қымбат, мендегі ақпарат осы. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан Брюссельден тілшіміз Нұрсұлу Қасым. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Қазақстан шахтасында апатта қаза тапқан кеншілердің отбасына көңіл айтты. Аймақ басшысы марқұмдар Рустам Ахмеджанов, Валерий Руденко, Максим Шибановтың үйлеріне арнайы барды. Сондай-ақ ArcelorMittal Теміртау басшылығы туған туыстарына қолдау білдіретінін жеткізді. Компания қаза болған жұмысшылардың отбасыларына 10 жылдық еңбекақыларын төлейтін болды. Ұжымдық еңбек келісім шартына сәйкес жұмыс беруші марқұмдардың артында қалған 6 баласының жоғары оқу орындарында білім алуын қаржыландыруға міндеттеліп отыр. Қазір әр отбасына қандай көмек керектігі анықталып жатыр. Қажет болса қайтыс болған азаматтардың несиелері де өтелмек. Естеріңізге салайық, 31 тамыз күні сағат таңғы 4-те Шахтинск қаласындағы Қазақстан шахтасында кенеттен метан газы тарап, үш кенші қаза тапты. Қазір оқиғаның анық-қанығы тексеріліп жатыр. Бүгін 1 қыркүйек білім күні. Биыл осы күнге тұспа тұс келген құрбан айт мерекесіне орай еліміздің мектептеріндегі алғашқы қоңырау ертең 2 қыркүйек күні өтеді.
Білім алатын балғындарға көмек қолын созатын мектепке жол қайырымдылығы акциясы Астанада жұмысын жалғастыруда. Жоба аясында қалалық ішкі істер департаментінің қызметкерлері балалар үйіне базарлық апарды. Атап айтқанда мекеменің 200-ге жуық тәрбиеленушісіне сабаққа қажетті құрал жабдықтар тарту етті. Шара барысында концерт қойылып, полицейлер бүлдіршіндерге жаңа оқу жылына сәттілік тіледі. Балақайлар да тәртіп сақшыларының қайырымдылығына шынайы ризашылықтарын айтты. Ал мектепке жол акциясы қазан айы дейін жалғасады. Астана қаласында тұрып атқан шамалы аз қамтамасыз етілген жанұялар, одан басқа көп отбасылы жанұялардың солай көмектесетін жағдайымыз бар. Бұл жылда өткізілетін іс-шара, бірінші жыл емес, сондықтан енді мына биыл осы мына балалар үйіне сәл көбірек мән бердік. Бірақ одан басқа тағы да осы мына біздің Астана қаласының тұрғындарына да сондай не көрсетеміз. Білім күні қарсаңында балаларға мерекелік дастархан жайылды. Астана қалалық әкімдігі мен қоғамдық бірлестіктер бірігіп, мұндай игі шараны жыл сайын ұйымдастырып келеді. Басты мақсат мүмкіндігі шектеулі балғындарға ерекше көңіл күй сыйлау, олардың қуанышты жүзін көру. Кеште арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, шығармашылық топтар балғындарға қойылым жасады. Астаналық өнерпаздар балғындарға ән шашуын арнады. Бүгін Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданында 600 орындық жаңа мектеп ашылды. Рахат ауылдық округінің тұрғындары үшін бұл көптен күткен жаңалық. Жалпы өңір бойынша биыл 49 мың бала мектеп табалдырығын аттады. Рахаттағы мектеп Нұрлы жол бағдарламасы бойынша салынған. Сондай-ақ осы аудандағы Ащыбұлақ елді мекенінде туған жер бағдарламасының аясында жаңа саябақта пайдалануға берілді. Рахат ауылының тұрғыны 10-шы сыныптың оқушысы Нұрбол Насыров жаңа мектептің ішіне енген сәттен бастап жан-жағына қараумен болды. Өйткені ол осыған дейін көне ғимаратта білім алып келді. Бұрын көрші ауылдағы бөлек мектебінде оқитын едім. Ол кезде автобуспен барып келетін едім. Қазір жақсы болды, жаяу барып келе берем. Жақын жерден мектеп ашылды. Иә. Жаңадан салынған, күшті. Ұнады бізге. Биыл Алматы облысында дәл осындай 24 мектеп салынды. Жыл соңына дейін тағы 11 білім ошағы тұрғызылмақ. Үш ауысымда оқитын мектептер мәселесі 2018 жылы толық шешіледі. Ал Еңбекші Қазақ ауданындағы мына мектептің жөні бөлек. Бұл мектепте 1435 бала оқиды. Биыл ашылған мектеп осы ауылдық мектепке есебінде кірілген, жасалған. Яғни бұрынғы былтырғы жылдары осы мектепке биыл келген оқушылар қалалық мектепте оқуға, тасымалдау мен оқуға мәжбүр ететін. Қазір енді ондай проблемамыз шешіліп, мәселесі шешіліп, бізге осы ауылдан жаңадан мектеп салып берді. Әр сынып қазіргі заман талабына сай жабдықталған, жан-жақты білім алуға толық мүмкіндік бар. Ауыл мектебіндегі спорт залдың өзі қаладағыдан бір мысқал да кем емес. Ал Ащыбұлақ деп аталатын ауылдың жастары да бұрын шаң топырақтың арасында доп тебетін. Бүгін жаңадан 1 гектар жерді алып жатқан саябақ ашылды. Ішінде 2 спорт алаңы бар. Сондай-ақ 100-ден аса үйеңкі бұтақ отырғызылды. Осы ауылда қуанышта қуанып жүрген адамдардың бірі мен, мынау ақсақалдардың атынан. Бұл ауыл бірнеше жыл бұрын кішкентай ғана ауыл еді, міне қазір гүлденіп, мына халқымыздың арқасында, мына жігіттеріміздің арқасында гүлденіп құлпырып келатыр. Мыңда бір рахмет, осындай жақсылықты халыққа жасай беріңіздер. Туған жер бағдарламасының аясында салынған саябақта серуендеу үшін барлық жағдай жасалған. Балаларға арналған түрлі алаңдар да жеткілікті. Егінін егіп, жемісін еселеп өсірумен аты шыққан еңбекші қазақтықтар осы игілікті істерден кейін еңбекке деген ынтаның арта түскенін айтады. Мирас Мұқаш, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Экспо қалашығында алғаш рет тағам фестивалі ұйымдастырылды. Астана Фуд Фестиваль атымен өткізілген шарада көрмеге қатысып жатқан елдер өздерінің ұлттық тағамдарын таныстырды. Экспо қонақтары Европа мен Азия, Латын Америкасы мен Тынық мұхитындағы аралдардың дастарханынан дәм татты. Өзбектердің палауы, Италияның ірімшігі, Қытайдың ащы салаты сұранысқа ие болды. Тағамдар арзандатылған бағамен сатылды. Стендке келген адамдар алдымен ұнаған астан тегін дәм татып, кейін оны сатып алу мүмкіндігіне ие болды. Мынау Вьетнамнан арнайы алдырған қытырлағаш шаян, ал мынау орама деп аталады. Сәбізбен кеспе арнайы тұздықта боқтырылып дайындалады. Дәмі тіл үйіреді.
Вьетнамдағы басты тағамдарымыздың бірі мына фубо деп аталатын сорпа. Еттен көрі пиязы мол болады. Себебі пияз түрлі вирустардан қорғайды. Беларусь Республикасының Қазақстанға ерекше сыйы. Бүгін осы елден келген өкілдер еліміздің ұлттық мұражайына этнографиялық және тұрмыстық бұйымдарды тарту етті. Жинақ құрамында сәндік қолданбалы бұйымдар, қыш ыдыстар, тоқма және кесте өнері туындылары бар. Сонымен бірге музейден Беларусь әйелдерінің ұлттық киімінде тамашалауға болады. Бұл экспонаттар Беларусьтің тарихи мұражайынан әкелінген. Олар еліміздің ұлттық мұражайындағы Қазақстан халқы ассамблеясының тарихи және көп ұлтты Қазақстан зал қойылды. Ресми шара барысында Қазақстан мен Беларусь ұлттық мұражайлар арасындағы ынтымақтың артып жатқаны туралы айтылды. Бүгінгі шара арқылы қазақстандықтар Беларусь халқының тарихы және мәдениетімен жақынырақ таныса алады. Біз әкелген сыйдың тарихи мұражайдың осы залына қойылғанына ризамыз. Болашақта қазақстандық экспонаттар Беларуське де әкелінеді деп үміттенем. Екі ел мұражайлар арасында біраздан бері осындай жақсы дәстүр қалыптасып қалған. Жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінде өтетін кардиохирургтардың ауқымды конгресі биыл алғаш рет Астанада өтіп жатыр. Осымен 27-ші рет ұйымдастырылған бас суда. Саланы дамытуға қатысты озық тәжірибелер мен заманауи әдістер талқыланады. Бүгін бас шаһарға жер жаһанның 50 елінен 1000-нан астам кәсіби маман келді. Әлем кардиохирургтарының басын біріктірген халықаралық қауымдастық денсаулық сақтау саласындағы тың жобаларды жүзеге асыруда. Бұл жиынды өткізуге үміткер елдер жыл сайын іріктеу арқылы таңдалынады. Биыл бұл абыройлы міндет Қазақстанға бұйырды. Біз үлкен жоғары деңгейдегі ғалымдар мен дәрігерлер мен хирургтар мен кездесіп жатырмыз. Барлығымыз кездесіп, сұхбаттасып, лекциялар оқылып, жаңалықтар қабылдап жатырмыз. Бүгін Шығыс Қазақстанда бәйге жарысы өтті. Құрбан айт мерекесіне орай бас мүфти Ержан Қажы Маямеровтың жүлдесі үшін өткен додаға 30-ға тарта сәйгүлік қатысты. Атбегілер тұлпарларын өңірдің түкпір-түкпірінен әкелген. Олар 5 және 15 шақырым қашықтықта жарысты. Жүлде қоры 1 миллион теңге. Сома жүлдегерлер арасында 1-3 орынға дейін бөлініп берілді. Айта кету керек, жарысқа жастар көптеп тартылған. Әр ауданның үмітін үкілеген тұлпарлардың шабысына үн қоса келген көрермендерде шек жоқ. Республикамызда алғаш рет осындай айт мейрамына, құрбан айт мейрамына қарсаңында 1-ші рет ұйымдастырылып отыр. Құдай қаласа, енді келесі жылдарға да аман-есен жететін болсақ осы ұлттық осындай мейрамдарымызды осындай ұлттық нақышта өзіміздің бұрынғы ата-бабаларымыз қалай атап өткен болса құрбан айтты, тура сол мақсатта осында жаңғырсақ деген іс-шараның бүгін басталып отыр. Кеңсе қызметкерлері шаршалаңда. Астанада өмірінде ешқашан бокспен айналысып көрмеген түрлі компания мен мемлекеттік органдардың қызметкерлері жұдырық түйістірді. Ерекше шара биыл алғашқы рет ұйымдастырылып отыр. Былғары қолғаппен күш сынасуға 150-ге жуық өтініш түскен. Олардың арасындағы ең мықтылары таңдалып шаршалаңға шықты. Іріктеуден өткендер 8 апталық жаттығу жасады. Оларды кәсіби бокс шеберлері дайындады. Бір қызығы, турнирге қатысуға ниет білдіргендердің жартысына жуығы қыздар. Ұйымдастырушылар бокс билеттерінен жиналған қаржыға Астанада балаларға арналған спорт алаңдарын салуды жоспарлап отыр. Бізде өте салқын қыс, бірақ мына мұз алаңдары өте аз. Сондықтан біз міне осы бүгін қайырымдылығымызды, барлық тапқан ақшамызды соған көтерейін деп жатырмыз, сол мұз алаңы. Бірақ әлі қандай район әлі білмейміз. Бүгінгі жұманың жаңалығы міне осындай. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Бүгінгі айт мерекесі құтты болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.